Қарағанды облысында ерлі зайыптылар күйдіргі дертіне шалдығуы мүмкін деген күдікпен ауруханаға жеткізілді. Өздерін жайсыз сезінген Ұшарал ауылының тұрғындары қазір дәрігерлердің бақылауында. Ерлі зайыптылар облыстық ауруханаға бүгін түнде шұғыл жеткізілген. Дәрігерлердің айтуынша, бұл отбасы 16 тамызда жараланып қалған бар сиырды сойып ішек қарын тазалап алған. Арада 10 күн өткен соң денелеріне белгісіз бөртпе шығып, дене қызуы көтеріліп, екеуінде әлсіздік басыпты. Қазір қажетті сынамалар алынып, сараптама жүргізіліп жатыр. Жұбайлардың қандай дертті жұқтырғаны көп кешікпей белгілі болмақ. Естеріңізге сала кетейік, бұл Қарағанды облысында болып отырған алғашқы жайт емес. Маусым айында да Сібір жарасының таралуына байланысты Еркіндік ауылында төтенше жағдай жарияланған еді. Онда ауылдың бір топ тұрғыны ауру малдың етінен күйдіргіні жұқтырып, ауруханаға түскен болатын. Кейін екеуі де қайтыс болды.